Аға, енді мен тағы бір таңғалатын жаңа бардақ әлемі дейді да. Енді мына тыңдай көрсек, енді деген өткен білімді адамдар ғой олар деген. Мен сыйлаймын, өзінің пікірі бар адамды сыйлаймын мен негізі. Әрқашан да солай сыйлау керекпіз бір-бірімізді. Тыңдаймын да. Бірақ түсінбейтін жерім жаңағы бардақ әлемі дейді да. Бардақ әлемінде бәрі сонда күтіп жатырмыз дейді ақыретті. Олар дымда істелмейді дейді да. Бәріміз өлеміз де барзақ әлеміз барамыз да тіреліміз, сонда күтіп ақырет күні жатамыз дейді. Оның ішінде жаңағы кезінде күнәһарлар да бар, оның ішінде жаңағы тақуалықтар да бар, бәрі бір жерде қиямет күні күтіп жатырмыз дейді. Сол мен басыма сыймайды. Енді мынандай, ол болмалы қайдан, ол кезінде мына исламның Құран менен араб еліне бекігеннен кейін сол жерде айтылған әңгіме, яғни сахабалар күнә жасады ғой бәрі. Қанша сахаба болсын, бәрі күнә жасады. Біреу қызын өлтірді, біреу осындай болды. Енді бұлар, енді солар өздер өлуге құштар болды. Қайта тірілген. Яғни олар өздерін шәйітті өсектеді де соғыстан. Себебі не? Пайғамбарымыз айтты. Сендер осы тезірек осындай шәйітті ақталып өлсеңдер, енді сендер қайттан жаңа нәсіл болып келесіңдер деді. Қайттан халық болып келесіңдер деді. Ясин сүресінде 36-шы аятта тұр. Жаратылған адам жер басады деп. Тағы тұр, ей Рабым, мен екі өлтіріп екі тірілттің, осыдан шығар жол бар ма дейсіңдер. Яғни соны қайта-қайта Құранда айтып тұр ғой, сендер тірілесіңдер деп. Енді осыны тірілесің дегенде Ибліс осы теріс ойды салып жіберді. Ол тірілетін уақыт қиямет күні, яғни қиямет күн деп тұр ғой, ол жыл емес, ол ғасыр емес, күн деп тұр да. Сол қиямет күн деген ол анау жердің бәрі аяқталады, таусылады сол кезде деп тұр да. Қиямет күн деген әрбір күн деген ұғым бар ғой. Қазір мысалы аспаннан күн көркіреді ма, қиямет бір нәсілдерге басталды. Олар мына жәндік болып өмірі өсімдік болып жандар шығып жатыр да, тіріліп жатыр. Мінекей анау тұрған өсімдіктер өзінен аң құстар пайда болып жатыр. Осы әрқайсының мысалы біздің өз қай уақытта өлсек белгілі бір біз өлген күніміз қиямет күніміз, яғни алланың алдында есебіне бардық үш күннен кейін. Сонан кейін 40 өтеді, жыл өтеді, не болады да бір уақыттарда біздің ұрпақтарымыз біздің артымыздан осы Құран оқып не болады да біз тірілеміз. Яғни әр уақыт болып қайттан келеміз. Енді көріп тұрғой, сен ата анаңның түсінде келіп тұр ғой. Сен хабар мен кеп тұр, жәннатқа кіріп деп тұр ғой. Осылардың бәрін алтта, осының бәрін алып тастатты қазақ халқын, мына білімді жоғалту үшін сондай дар мүбәрәктер деген ана барзақ деген сөзді алтта, ширк деген сөз сияқты. Болды, барзақ деген бұл керемет сөз, ол барзақ әлемінде болсын деп алтта бәрін өтірік өздері жасанды осындай білім ойлап шығарды. Әбілестің ұрпағы ғой. Олар енді өздері шығарып жатқан жоқ қой. Өздері оқығанда өздері ойларын қой. Отырған кітапта ғой. Ал енді сен қанша оқығанмен сол оқыған кітапты сен өзіңмен ойыңмен айтасың. Ойыңмен жазасың. Сенен біреу алады да көшіреді, сосын болады да сөйтеді да 10 адамнан кейін ол мүлде басқа ұғым болып шығады. Осылай ғой. Қазір сен әкең де ан жақтан келіп саған көмектесе алмайды дейді да. Мен таңғалып қарам, енді қарап тұра, осы мысал келтіріп кетейін да. Қалай көмектесе алмайды да? Егер де саған аянды әкең келіп, мен өзім басымнан өткен оқиғаны айтып кетейін да. Әкем келіп маған бір қиналып жүрдім армияда, келіп бірінші күні келіп менімен бірге жүрді, қарап жүрді мен не істеп жүрмін екен. Екінші күні келіп маған баланы берді да былай, балаң жылап жатқан баланы берді. Мен отырмын, басым түсіп баланы алдым да, аянға түске көріп отырмын да. Сосын ана баланы алғаннан кейін жаңа бала жылауын қойды, сонда мен түсіндім да, оянып кетіп, ей, мен өмірімді қайтадан бастау керекпін деп сол оқым болды да. Егер де мен әкем орнына басқа біреу келіп солай бала беріп жатса, мен түсінбеймін ғой. Иә, енді алланың рұқсатымен әкем келіп тұр ғой аруағы. Енді қара, осы қазір мына халықтың, мына осы бұл білімді қауымның ғылымсыздық, біздің хайуандыққа түскеніміздің белгісі осы да. Бұл жерде не болу керек? Біз мына сөзді біз амалдай көреміз да. Сол дар мүбәріптен бастап біздің қазір бас хазіретіміз бар, бәрі жиналып мен шақырдым ғой мінекей. Бәрі айтып, олар айтып отыр, енді әруақтар болмайды, сөйлеспейді, тірілмейді, болмайды. Өлілер сөйлейді. Енді жоқ, солай қылсын да, енді олар осы арқылы енді Алланың ең жақын достары ғой. Яғни олардың дұға тілектері Алланың алдына жетеді.
Егер де сенің осы ой пікірің, білімің, құлшылығың дұрыс болса, сенің, яғни сен Алла мен екі ортадағы пайғамбарымыздың артын сапқа тұрған елшілердің арасындағы сен енді соның елші төменгі дәрежелі елшілік дәрежесіне жетесің. Яғни сен осы халықтың ой пікірін, дұға тілегін сен соларға жеткізуші боласың. Өзі Құран бәрі солай болып тұр ғой, әулиелер солай болып өмір сүрген. Осындай жағдайда енді олар қазір халықтың дұға тілегін жеткізуші енді діннің жоғары сатында осыдарын мүбәрәк берді. Солай деп ойлайық. Сөйтсін де енді халық салыстырсында енді біз дасын. Біз шамал ғана қауымбыз. Біз айтамыз, әруақ бізге көмектеседі, әруақ біздің тілегіміз жеткізеді, әруақ бәрін орындаушы дейміз. Яғни оларға мүлде қарсы пікір айтып отырмыз. Енді халық осыдан амалдан көрмей ме? Анау тұрған жындыханадан шыққан ауру. Сон алысында бүкіл сол дарын мүбәрәкті барып, соған Құдайдан ақылес денсаулық сұрап алып берсін де, айтып тұр ғой, Құран арқылы шипа рахмет беремін деп тұр ғой. Енді құтқарсын да соны енді. Құтқара алмайды. Неге? Неге құтқара алмайды? Халық осылай ойламай ма? Анау тұрған қазір халықта қаншама қыспақ, мен намаз оқыдым, қажыға бардым, Меккеге бардым, 11 жасам балам бар еді, әл сөйлемейді дейді да. Неге соны Құдайдан сұрап сөйлетіп алмады? Неше рет барды? Ал бірақ енді соны біздің амалымыз орынды сана балан сөйлетеді ғой. Соны халық ойламай ма ақылменен? Неге сонда оны сонда кім береді? Енді сұрасында сонда анаған денсаулықты кім берді? Осында біздің алдымыздан өтіп атқан мыңдаған адамдарға шипаны кім берді? Құдай бермеген жоқ па? Қарашы, енді соны айтады ғой, жындар дейді да мінеге. Көрдің бе қандай нағы жындар дейді. Құдай бермесе, сонда көрдің бе сүйітіп отырып, олар Құдайға ортақ қосып отыр ғой. Сонда адамға шипа беретін, адамды жақсы қылатын, адамның күнәсін ақтайтын сонда жындар деп отыр ғой олар. Бұл деген не деген масқара? Осы сөздің өзінен ақ, мысалы басқа жерде болса атып тастар еді олардың. Не айтып отырсың деп? Негізі сізді түсіну үшін де адамның мойнында революция болу керек та. Орысша айтқанда образ жизни, стиль мышления поменять надо дейді да. Ол бір жоқ, өзгеріс керек. Жоқ, сен тағы да мына еуропалық нені айтып отырсың. Сен тағы да адам мына басында деп, бас емес мінекей. Адамның ой деп тұр. Мына адам жүрек деген ғой, ой парақ қой. Жүрегін тазарту керек, сен жүрегіңе жазу керек. Жүрегіңе жазусын, сен оны ешқандай білімменен кітаптан оқып ала алмайсың. Ол білімді саған Құдай ғана береді. Сондықтан сен Құдайға жақындау үшін сен біреуіңе соны жаздыруың керек, сонда сен түс аян көруің керек. Сен түс аян көру үшін енді сен міндетті түрде Құран жаттап алу міндетті емес. Сен тіптен мына бес уақыт намаз тұрып, күні оңды бойын қажет міндетті емес. Міндетті емес та, сен қарым қарапайым адам бол. Сен өтірік айт та, жеріңді ластама. Осылардың қазақтың дәстүрі тұр ғой. Сен қазақтың дәстүрімен өмір сүрші айналайын. Бас киім жүр, ұят болды, біріншіден болды. Таза тамақ жеп, енді қарасаң сен жүрегің өзін-өзі тазара бастайды да. Сен соғасың, жүрегің тазарғаннан кейін сенің жаның сол намаз оқуға мұқтаж қылады сені. Сенің намазың сол қажыға баруға мұқтаж қылады. Бірақ соның бәрін орнымен істетеді саған Құдай. Міне болды ғой, біз қарапайым. Жоқ, сен дейді, әуелі сен намаз оқты, сонан кейін барып сосын бәрін қалған таста деген, ол деген Әблистің ұрпағы ғой. Біз жасты, мен балдарыма айтамын талайын, олардың мешітке мынау барып мен мұқтаж емеспін. Мен егер білем, егер балдарым қазір мешітке барып анау сөйтеді де жындармен жалғанады да жеңіл тұрмысқа бейім болатын болса, мен бұл тұқымын жоғалтып аламын. Онан балдарым маған күні түні жұмыс істеген дұрыс. Ол балдар баласын бақсын, ет малын тазартсын, сосын 40-тан кейін өзімде 40-тан кейін намаз оқып, қазір енді 8 уақыт намаз оқимын, ал енді намаздың хикметін салыстырайық. Ал енді қал мақұл енді намаздың ең шоғы жігі зікір қойып. Енді ал көрсін де енді сол неге тылсымға жалғап халықтың көрсін де. А соны жасап көрсете аламыз. Тексерсін бізді. Мынандай сөздер бар да. Қазақтан да көп қарама-қарсы бір жаман бір мысалдар сөздер бар да. Мысалы өлі арыстаннан тірі құмырсқа артық дейді. Мұрын барда бір сімір дейді. Кетер қызды керіп қал дейді. Жаман сөздер бар. Дұрыс. Жаман сөздер. Осыны біздер пайдаланбау керек. Рухани жақ. Тұрам, бұны былай дейді мынаны. Ол қазақта дейді. Мал жаның аман ба дейді. Иә? Мал жан бірінші мал. Сен, сенде жан болмаса, алтау араз болса ауыздағы кетеді, ауыздағын кетсе, сен сол сөзді айтасың да, сен малсың. Хайуандық тұрда қазір жағдайда. Дұрыс. Хайван тұрады. Кетер қызды керіп қал, мұрның барды бір сің бір. Ол сен хайванға осы дұрыс деп тұр ғой, ол дұрыс. Осы айта бер. Өйткені ол сенің дәрежең. Ол жастар сіңір болады. Ол арыстан. Әрине ол.
тірі құмырсқа. Ең дұрыс, иә, ол аны сіңіріп ал, қуат қой, қуат тұр. Малды қуатта тұр. Ол сондықтан жастар жынды. Сондықтан оны жастарға деген оны Алла Тағала осы жағдайдың өзін Құранда беріп қойған. Баланы 2 жасқа дейін емізу керек, 40-қа келгенде ақыл толады деген. Яғни, ең мынау махаббат, сүйіншілік бәрі ананың сүтінен басталады. Міне, нәпсінің ең жоғарғы дәрежесі ананың сүті де. Егер де ананың сүті ашқан болса, ананың тұнды дәм келмейтін болса, ана баладан ешқашан да сүйіншілік бар, дұрыс 40-қа келгенде ақыл толатын бала шықпайды деп тұр ғой енді. Ананың сүті. Енді осындай ананың сүтін ащы сүт емген, осындай айтқан олар сондай сөз діл кеткеннен кейін сондай сөз айтпағанда нені айтады? Онда діл жоқ қой, қатайып кеткен ғой бұны. Сондықтан оларды аяу керек мінекей. Олар қазір хайван олар. Енді сол хайуандықты ол ақыл толмайды да 40-тан кейін осы бір тақты меңгеріп алады. Қазір отыр ғой енді орамалға тиын салып банкер бәрі барлық алдына алып келгенде сол сенің жұмысыңнан не зиян келдіреді? Ана әйелдерге орамал тартқызбай осының бәрін жасап отқан партия құрып мына отқан бәрі содан шығып отыр ғой. Ордаға енді сондай тектінің бірі Мұхтар Әблязов қой енді. Иә, тектінің бірі. Оның тегі тұр ғой. Бірақ өзі ана жалаңбас Еуропада жүріп айтып отқан әңгімесін бір рет құлай тұр әлі айтқан жоқ осы уақытқа дейін. Айтты. Мен оны ол ариятын сақтау керек деген бір рет айтқан жоқ мен. Естіген емес. Мен оның кісіні зерттеп жүрмін, онда былай деді де. Құдайға сенесіз бе сіз? Атеистпін. Мен атеистпін дейді де. Ол 200 емес. Бұл шынын айтып отыр да. Айтады, мен Құдайға сенемін, намаз оқыңдар деп айтуға да болатын еді. Ол жоқ, мен сенбеймін дейді де. Мен Құдайға сенбеймін дейді, бірақ дейді, түрмеде отырғанда өз-өзімен сөйлесетінмін дейді де, неге мен мұнда? Соны бір сұрақ қоятынмын дейді де өзіме, сол Құдай шығар дейді де. Енді көрдің, сол ғой, бұнда онда ғылым жоқ деген сөз. Ал сенді, оны барып сен қалқын, онда ғылым жоқ. Себебі неге? Ол қиындық келген кезде әруақтар жәрдем берді ғой оған, үн келді. Мынандай бір не бар, үн қайдан келеді? Біз қандай уақытта Құдаймен сөйлесеміз? Бір кісі баласы әбден өзі көреді имансыз. Айтқан сосындай дүниеге берілген. Сосын айтты өлер кезінде, балам депті, мен бір өтінішім бар депті. Не өтініш әке орындаймын депті. Мен мына жерде жатып өлем ғой депті. Осы жерден мен шығарасың депті. Саған дед, саған бір өтініш, мен өлгеннен кейін 40 күн осы жерге келіп 5 минутын отырып кетсе депті. Басқа іште мен керек тұрдым. Мына шырақ жау деген сонан шығады да. Мына 40 күн шырақ жау. Сол айтқан шырақ жауып, сен 5 құқыл сол 40 күн 5 минуттан отырып кетші, отыр деп. Басқа ешқандай саған өтініш айтпаймын депті. Сонан бала шынымен ол айтты, енді сол жерге отырады. Ол жерге отырғаннан кейін әкесін ойлайды ғой. Бірінші тыныштық, ешкіммен сөйлеспейді. Әкесінің әкең өлді ау деген өлім еске түседі де, осы жерде отырып әкесін еске алады. Сөйтіп отырса 40 күннен кейін тұрып та барып ана шіркеуге барып, өзі құлқынын беріп құдайшыл болып кетті де. Ол таңғалады ол қалай деп. Бұл қалай сонда? Кеше анандай еді, бұл мынандай болды деп. Себебі неге? Осындай адам өзімен өзі қалып, ұнығанда сол сана Құдай сенің жүрегіңе үн салады ғой. Міне, үн салады. Неге? Әкеңнің үнін салады ғой сол. Осылай ғой, міне қазіргі біз зиратқа барған кезде барсақ, айқай шуып, аха-ха өкіргі деп отыр. Балкен көрдің бе? Осының бәрі зираттың басы тыныштық орындар болу керек. Міне жәннат. Біз үн-түнсіз болып, біз өлімді еске алу. Бірін-бірімен. Иә, өлімді еске алу деген құдықты деген шипа алу үшін душ қылып алған ғой. Иә, сол айқай ұйқа, міне осының бәріне осы қазір сол түрмеде келген кезде құдайшылық пайда болды. Ол шамалда болса бір неге келіп еді, енді оны құтқарды, шетелде қалдырды. Ал енді кел, мен қазақты осында келіп басқарам деген өзінде жоқты қаяқтан береді? Қазіргі осы ел билеуші, сайлаушы, мына демократтардың бәрінде көбісінде құдайшылдық жоқ. Құдайшылдық жоқ адамды Әбіліс қақпанға түсіреді. Сен қандай білімді бол, сен сондай керемет бол, бәрі сен Назарбаевтан да төмен боласың. Назарбаев түсе кезде біз қайта жылап көрсетін болатынбыз ондай кезде. Сондықтан бұл Құдайдан біз сұрайық, біз ондай дағыда жетпейік, біз мына елбасы назар қанша еңбек сіңді. Егер де біз оны қалып енді қазір мүлде іскер ұлғысыз тұрсақ, ол да біздің имансыздығымыз болады, Құдайсыздығымыз болады. Өйткені астананы салды, еңбек алды, осындай қиын қыстауды әлемге. Әлемге қазақты дүние тұрғысында танытты бірақ қана жағдай, біз осы арқылы, сынау арқылы төбір оны қайта. Оны біздер өзіміз сондай қылдық. Өзіміз сондай мойын сындырып, тәуба келіп, ең болса қалған өмірін дұрыс өткізсін деп солай болды. Ақшасын ол сол кезде ол өзі ақ салады ақшасын. Ақшасын да салады, жұрттың тыққан ақшасын да ашып береді. Дұрыс. Міне. Жақсы, амандық болсын. Дегендей.